Ал тап кешегі жұмада Қазақтың үкіметі индустрияландыру бағдарламасының екінші 5 жылдығын мақұлдады. Бұл жаңалықты премьер-министрдің орынбасары, индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев бізге орталық коммуникациялар қызметіне келіп айтып берді. Үкімет мақұл деді, құжаттар енді президент әкімшілігіне жіберілді. Мемлекет басшысы бағдарламаны бекіткен соң үкімет іске кіріседі, деді Исекешев. Екінші 5 жылдық 4 сектор бойынша жұмыс істейді. Біріншісі макроэкономикалық тұрақтылықты және қаржылық базының өсімін қамтамасыз ететін шикізаттық сектор. Екіншісі өсім сапасына бағытталған өңдеу өнеркәсібі. Үшіншісі болашақта бәсекелестікті қамтитын инновациялық сектор. Төртіншісі тұрғындарды жұмыспен қамтитын сектор. Бұл 5 жылдыққа бизнес белсенді қатысатын болады. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы да бағдарламаны әзірлеуге, оны жүзеге асыруға атсалысады. Өндіріс, өнім, өсім. Отандық экономиканың ең негізгі қозғалтқыш күші саналатын соқталы салаға соңғы жылдары тыныс бітті. Миллиардтаған қаржы бөлінді, зауыт кәсіпорындар бой көтерді. Аймақтарда не тындырылды деген сауалға Айбек Құбдабай. Қостанайдағы асфальт қоспасын дайындауға қажет құрылғы жасайтын кәсіпорын 2012 жылы іске қосылған. Қазақ-Қытай кәсіпкерлері бірігіп жасаған жобаның жалпы құны 1 миллиард 465 миллион теңге. Биыл өндіріс орны отандық тұтынушылардың сұранысы бойынша 500 мың доллар тұратын 6 құрылғы жасап шығарды. Тапсырыс көбейсе, өнім көлемін бірнеше есе арттыруға мүмкіндік мол. Кенжебек Жұмабектің мұнда жұмыс істеп жатқанына 2 жыл. Аспан асты елінен ата жұртқа қоныс аударған қандасымыз Қытай тіліне жетік. Бұл өндірістік құрылғылардың қытайша жазылған бағдарламасын еркін игеруіне мүмкіндік береді. Кенжебектің атқаратын міндеті жалпақ металды қажетті қалыпқа келтіріп кесу. Автокатпен чертеж сызамыз, оның фастнеспен сызған чертежімізді лиске сыйдырамыз, оны флешкамен көшіріп әкеп, настройкаға әкеп, мен жерде бір программа бар, сол настройкасын жасап, листің талшынасы бойынша настройка жасаймыз, соның потом барып кесеміз. Мұндай кәсіпорын ТМД елдері бойынша бұрын тек Украинада болған. Өндірісте сағатына 90-нан 170 тонна асфальт қоспасын дайындайтын құрылғының 4 түрі жасалады. Өнімнің өзіндік құны импорттан әлдеқайда арзан. Кәсіпорын жылына 80 құрылғы жасай алады. К сожалению, еще заказчиков так много не поступает. Өкінішке қарай әзірге тапсырыс берушілер аз, зауыттың ашылғанына көп уақыт өткен жоқ. Сондықтан тұтынушыларға біз жайлы ақпарат жетпей жатқан болар. Әйтпесе шетелден тасымалдағаннан гөрі жақын жерден арзанға біздің тауарды алу кім-кімге де тиімді. Индустрияландыру бағдарламасы теріскейде де қарқын алған. Аймақта қазір жалпы құны 38 миллиард теңгенің 31 жобасы жүзеге асырылып жатыр. Солардың бірі мұнай маш зауыты. Кәсіпорын өнімділік 2020 бағдарламасы арқылы өздерінің қондырғыларын жаңартқан, тауардың сапасын жақсартып, жұмыс уақытын үнемдеуді мақсат еткен нысан өнімнің отандық үлесін 70%-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Бұл қондырғылардың арқасында біз тауардың өзіндік құнын арзандатуға, уақытты 5 есеге дейін үнемдеуге мүмкіндік алдық. Қазір учаске толық қуатта 3 ауысым бойынша жұмыс істейді. Индустрияландыру қуатты экономика мен халықтың әл-ауқатын жақсартудың негізі. Жамбыл облысында былтырдан бері ашылған жаңа кәсіпорындарға 9000-нан астам азамат жұмысқа орналасқан. Жұмыссыздық деңгейін төмендетуге сеп болған өндіріс орнының бірі құбыр зауыты. Қазір мұнда 80 адам жұмыс істейді. Зауыт диаметрі 20 сантиметрден бастап 450 мм-ге дейінгі газ және суға арналған пластикалық құбырлардың жылына 3,5 тоннасын шығарады. Сондай-ақ тамшылатып суару жүйесіне пайдаланылатын құбырларға да сұраныс жоғары. Бұл құбырлар 50 жылға дейін шыдас береді. Тағы бір артықшылығы тым ыстық немесе аса суық өңірлерде газ, су жүйесін тартуға ыңғайлы. Өйткені құбырлар майысқақ болғандықтан суықта қатып қапсынбайды, ыстықта еріп бүлінбейді. Жамбыл облысы былтыр елімізде жалпы өңірлік ішкі өнім көрсеткіші бойынша көш бастады. Бұл негізінен өндіріске инновациялық технологияны тереңнен енгізудің нәтижесі. Мәселен, аймақтағы құрылыс полимер зауыты Қазақстанда геоторлар шығаратын жалғыз кәсіпорын. Өнім негізінен жол құрылысында пайдаланылады. Жоғары технологиямен жасалған геотордың арқасында жаңадан төселген жол ұзақ мерзімге шыдайды. Өйткені тордың екі жағы ламинатпен қапталғандықтан ылғал өткізбейді. Кәсіпорын бүгінде тәулігіне 70 мың шаршы метрге дейін осындай дайым өнім шығарып жатыр. Геоторды жылыжай үшін пайдаланып жатқандар да бар. Жіптерді таусылып бара жатса ауыстырамыз. Мына жақты майлап тұрамыз. Және шыныптары сынбас үшін соңғарын қадағалап, сапасын
жақсы болу үшін қадағалап тұру керек. Индустриалдық инновациялық бағдарламаның аясында былтыр Жамбыл облысында жалпы құны 21 миллиард теңге болатын 8 жоба жүзеге асты. 626 жаңа жұмыс орны ашылды. Биыл өңірдегі қуатты кәсіпорындар қатары тағы 8 өндіріспен толып қалып отыр. Оған шамамен 23 миллиард теңге инвестиция тартылмақ. Индустрияландыру бағдарламасы бойынша өндірістік қалдықты кәдеге жаратуды да үйрендік. Мәселен, темір концентратын өңдейтін зауыт қазір Балқашта жұмыс істеп тұр. Жоба экологиялық жағынан өте тиімді. Жартылай темір концентратын өндіретін бұл зауыттың тәуліктік қуаты 100 тонна. Сапасы таза шикізаттан алынатын өнімнен бір мысқал кем емес. Жұмысшыларға барынша жақсы жағдай жасауға тырысамыз. Әрі өзіміз де олардан техникалық қауіпсіздікті талап етеміз. Біздің кәсіпорын 100%-дық қуаттылығына мінген. Бастысы өндіріс мәдениетін жақсы ұстанамыз. Зауытта мүлде қалдық шығарылмайды. Кәсіпорын Балқаштың 100-ге жуық тұрғындарын жұмыспен қамтыған. Көбісі жастар. Зауытта жүріп өндіріске қызығушылығы оянған олар келешекте металлург болсақ дейді. Тұрақты жұмысым, жанұямыз асырап отырмыз. Тұрақты зарплата. Міне енді осы ол оқуға түсіп жатырмын осы мамандық бойынша. Жаңағы осы өзімізде қалада обогатительный политех оқуы бар соған. Қарағанды облысы индустриалды өңір десек өндірістік өнімнің 25% Балқаштан шығады. Қанатқақты жобалардың арқасында моно қалалар қатарына кірген шаһардың қазір екінші тынысы ашылғандай. 25%. Моноқала бағдарламасы арқылы біздер үш ірі деген индустриалдық жобаны жүзеге асырдық. Атап айтсақ, өндіріс қалдығынан мыс және темір концентратын шығаратын қос инвестициялық және табиғи гранит тастан құрылыс материалдарын шығаратын кәсіпорындар тізгіндесе табысты жұмыс істеуде. Былтыр Балқаштағы өндірістік өнімнің көлемі бірден 12%-ға өскен. Нәтижесінде қала қазынасына салықтан түсетін пайда артып, жұмыссыздық азайып келеді. Айбек Қобдабай, Апта-кейзет.